Достар, сіздермен бірге мен, Бегіман. Қалайсыңдар, достар? Короче, кеттік. Сіздермен бірге Рүстем. Рүстем, сәлемдесіп кет. Қалайсыңдар, достар? Достар, короче, бұл уже үшінші бөлім, Майнкрафт выживаниесі үшінші бөлім. Әй, бірінші бөлімі, екінші бөлімді көрмесеңіздер, менің неме, ой, неде, аккаунтыма көріп, кіріп көріп кетіңіздер, достар. Біз үйімізді соғып жатқан едік, осы жақтан бастап енді кеттік, соғуды бастайық. Балта берші, Бека. Балта. Қазір күт. Қазір істеп Екі беремін. балта бер, екі балта. Екеу, біреу ақ бар ғой. Мен өзімдікін де бере салайын. Иә, демді қазір, демді сындырамын да. Давай, мың ағаш сындырып кел. Ой, тұршы. Өлтір, өлтір. Өлтірсей. Ей, не үшін не ауырып отырсың енді мені? Хорош. Сындырып қойдым да мен. Да. Мыналарды жеп тастайық. Мен бір бәле істеп алу керек еді, не істеймін мен? Үстем, бас киім жасап берейін бе? Соға берсін жандарын. Сені, сендерге қора соғып жатқан жоқпыз ғой. Өзіміздің үйіміз. Қорадағы бүкіл затты тасимыз ба? Тоқта, иә. Үйіміз бітті ау. Бітті болды. Тоқта, ей, Үшінші, ойбу. екі этаж жер. Жоқ, екінші этажын кейін. Қазір Кейін тағы- береміз. Достар, айып етпеңіздер, әшейін қандастарым ғой сөйлеп жатқан. Sen aldın mı bana? Hakikaten dur. Майнкрафт. Кеттік, достар. Ruslan, kalktı mı? Hakikaten dur. Ya, şeyde kim gördü telefonda? Кеттік, достар. Ай, не істейміз? Есік жасау керек, иә? Қойман, бәрін істеп алдық, не істейміз? А? Екі этажынды соғып, екінші этажды. Иә. Сен жандарын соға берсең мен. Ей, полды істеу керек қой әлі. Полды. Иә. Немен істеу керек оны? Ағашпен. Соны сен ағашпен істей берсей. 64 қылып алып қоямын. Болды, үстеме керек емес, ағаш жинай бермеші. Екінші этажға керек қой. Біз әлі терезелер жасауымыз керек қой. Үстем, сен әдемі терезе қойып не істей берші, сындыра берші. Андай жандарын ше үйдің. Тоқта, мың екіге бір терезе. Ана күрегім сынатын болды. Чай істеймін, болсын, чай. Үстем, біз әлі огород жасаймыз. Железо көп табу керек қой бізге. Болды. Болды. Рүстем, сен шахтаға барып келе берсей. 1, 2, Рүстем, саған бір жұмыс бар ғой. Қандай жұмыс десей, мына полды істейсің да ше. Полды істейсің да, сосын. Ай, жоқ, бірде істейік. Рүстем, сен де полды сындыра берші. Менің күрегім сынады, болды, сынды қазір. Мына жерді қазып барасың. Сен де қаздың ғой. Мен тез сындырып. Мына монтаждау керек еді ше Майнкрафтты. Монтаждап. Кеттік сын. Аяла! Сен соларды қоя берші. Кеттік. Сен полды давай жаба бер сен. Аяла! Достар, кеттік тез мына полдарды. Достар, қазір шахтаға барып железо тауып келетін боламыз біз, достар. Сосын печкалар жасап, верстак, төсектерімізді істейміз. Короче, көп жұмыс істейміз ғой. Ана жақта үйдің қасымызда көрген шығарсыз, дәу шахталар болады ғой. Дәу шахта тұр ғой. Сол. Сол шахтаға қазір кіретін боламыз. Кеттік тез, мына полды жауып тастайық. Ойнамайсың ба? Бітті ма? Құм алып келу керек. Қанша Кеттім Рүстем мен шахтаға. Шахтаға барып, мен құм алып келемін. Құмды опырап тұрмын. Ай, толтырып алу керек. Мынау железаны алып алайыншы. Мына бірінші бөлімде осы железаны көрдім ба, достар? Мен көрмедім ау деймін. Бірінші бөлімде ма, екіде ма түскен едім ғой осы шахтаға. Менің қанша терезе керек? А? Қанша терезе керек? Білмеймін, қанша келгің келеді, келе берсей. 29 жететін шығар. 29 жетеді. Печка істеп қойдың ба? Печка? Рүстем, сен өлді ше. Сосын анау үйден шығасың ғой, ағаш үйден. Сол ағаш үйдегі заттың бәрін алып келші. Bir kontraktör verdim. Үйдегі заттың бәрін. Сундукты сындыра салсай. Майнкрафтым қатып жатыр кішкене. Ей, скелет. Ебать. Ойбай, ойбай, өлем, өлем, өлем. Өлтір мына екі скелет жабылып жатыр. Е, болмайды ғой ондай. Е, дым көрінбейді ғой. Блин, өліп қалдым. Достар, айып етпеңіздер. Ой, Рүстем, неғып істеп жатсың өйтіп? Бекіп тастап жатырмын. Ей, мынау астын сен сындырдың ба? Гүл тастап бекіп. Рүстем, тұр! Достар, осымен видеоны аяқтайтын боламыз. Достар, осы жететін шығар, иә? Болды, кеттік. Достар, видеоны аяқтаймыз. Мен сөйлеген жерді атып тастамақ ма?